130-дай ұлт пен ұлысқа пана болып төрінен орын берген қазақтың жақсылығын ұмытқанның ісі дөңбас, тірлігі де түзелмес. Мұны әр сөзіне тілегіне қосқан жерлестеріміз ерекше ыждахаттылықпен жеткізуге тырысты. Солардың бірі оңтүстікте тату-тәтті ғұмыр кешіп жатқан 68 мыңдай түрік бауырлардың басын қосып отырған азамат Латипша Асанов. Бабаларымыз, шешелеріміз кезінде қоныс аударып келгенде үлкен көмектерін көрген қазақ халқын. Сондықтан бізге өсиет қылып айтқан, осындай алғыстарыңды, жақсылықтарыңды көрсетіндер, қайтарыңдар деп. Міне бүгін Құдайға шүкір сол алғыс айту күні, біріншіден қазақ халқына алғысымызды айтамыз. 1928-1936 жылдары қазақ жеріне Ресей, Украина, Белоруссиядан 360 мыңдай адам. Бірінші наурыз алғыс күні деп жарияланбай тұрып, Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғаны күн ретінде атап өтілетін қос датаның байланыстырылуы да тегін емес. Өйткені бұл тек күнтізбеде белгіленген дата емес, тарихқа үңілу оның мәні мен маңызын дәріптеуге арналған. Сондықтан елбасының шешімімен биыл екінші рет аталып өтіп жатқан ұлт пен ұлысты жарастырып, жақындастыра түсетін қадамның рөлі орасан. Қасиетті оңтүстік жерінде 100-ден астам этнос өкілдері жарасты ғұмыр кешіп, ортақ шаңырағымызды көркейтіп отыр. Ынтымағын ырысқа, бірлігін берекеге теңейтін өңірдегі ассамблеяның маңайына топтасқан 20 этномәдени бірлестік аймақтағы қоғамдық келісімді сақтауға лайықты үлес қосып келеді. Мен қалған кезім болашақ азаматы ретінде қазақ еліне деген рахметімізді. Бауырмал ел Қазақстан атты театрландырылған қойылым көрсетілімнің үлкенге де жасқа да бере тағылымы мол. Тарихтан сыр шертетін көрініске ұл қыздардың қатысқанында жүрегіңді елжіретіп, көңіліңді қуантады. Әрбірі осылай өз ата-бабалары бастан кешірген қиындық пен төзімділікті ұғына алады деген тілек бар. Әрбірінің тілегі тыңдалған бұл қойылым ынтымақ пен бірлікті насихаттайтын концертке ұласты. Ислам дінінде де бұл жөнде ерекше айтып өткен, адамдарға алғыс айта алмаған Аллаға шүкір айта алмайды. Яғни әрбірімізді бір-бірімізге алғыс айта білуіміз керек. Адамдар біріне бірі пайдалы болу керек. Пайдалы болудың өзі мұсылманның бір ерекше қасиеті. Мінекі осы пайдалы болудың тұсында біз бір-бірімізге алғыс айта жүруіміз керек. Мерекелік шараға жиналғандар миллиондар үшін құтты қонысқа айналған Қазақ топырағында тұрақтылық пен тыныштық, достық баянды болсын деген тілекпен тарқысты. Махаббат Абдешева, Бауыржан Жүсіпов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.